Тұманбай Молдағалиев. Өмір маған. Өмір маған кейде тау сияқты, шыңына шыққым келеді. Өмір маған кейде бір жау сияқты, аяққа жыққым келеді. Өмір маған кейде бір бел сияқты, гүлдерін тергім келеді. Өмір маған кейде бір шөл сияқты, сусын бергім келеді. Өмір маған кейде бір от сияқты, жылысын алғым келеді. Мен үшін кейде бақыт жоқ сияқты, өліп қалғым келеді. Өмір маған кейде жақсы дос сияқты, күнде көргім келеді. Өмір маған үлкен керуен көш сияқты, жетектегім келеді. Өмір маған кейде адал жар сияқты, еркелеткім келеді. Мені күткен бір бақыт бар сияқты, ерте жеткім келеді. Өмір маған кейде сұлу қыз сияқты, құшақтап сүйгім келеді. Өмір маған кейде апа сіз сияқты, қуаныш үйгім келеді. Өмір маған шаттық сезім сияқты, мәз болып күлкім келеді. Өмір маған кейде өзім сияқты, өмір сүргім келеді.